Армысыздар, қадірменді көрермендер, эфирде карантин лайф. Пайдалы сервистер, лайфхактар мен бейне роликтер топтамасы. Сіздермен бірге мен, Ернар Тайжан, бастайық. Мамандардың айтуынша, әлемді жайлаған коронавирустың шарықтау шегі әлі келген жоқ. Осыған орай күшейтілген карантин режимін ұзарту көзделіп отыр. Бұл жаңалық үйде бір ай бойы отырған адамдармен қоса үй жануарларының да көңілін түсіргені анық. Бұған дәлел мына сурет. Ғаламторда танымал болған бульдогтың аты Биг Пора. Иесінің айтуынша, күшік карантинде үйде отыруға мәжбүр. Салдарынан төрт қабырғада қамалып қалған бульдог қазір осындай күйде. Көңілсіз иттің суретімен қазіргі таңда Твиттерде 70 000 рет бөлісіп үлгерген. Көпшілік бульдогты қолдап, сол секілді көңілде жүрген жеткізіп отыр. Бұл уақытта Нью-Йорк жұртшылығы карантинді қалай өткізіп жатыр? Елдегі жағдайға қарамастан, жұрт түрлі іспен шұғылданып жүр. Естеріңізге сала кетейік, ақшта COVID-19-ды жұқтырғандардың саны 1 миллионға жуықтады. Олардың 90 мыңы емделіп шыққандар. Ал коронавирусты жеңген алғашқы ел Қытай қалыпты өмірге оралып жатыр. Вирустың ошағы болған Ухань қаласында ірі саябақтар мен сауда орталықтары іске қосылып, қала өмірі жандана түскендей. Халықаралық денсаулық сақтау ұйымының көрсеткіштеріне сүйенсек, соңғы 2 тәулікте Уханьда вирус жұқтырғандар тіркелмеген. Бұл күнге де біз де жетейік деп тілейміз. Индонезия астанасы Джакарта қаласында дәрігерлермен бірге алғы шепке роботтар да жұмылдырылды. Ақылды құрылғылар ем алушыларға дәрі-дәрмек жеткізіп, өзге де қызметтерді атқарады. Бұл дәрігерлердің ковидқа шалдыққандармен байланысты азайтуға көмектеседі. Жаңа аппараттар камерамен және емхананың үжде картасымен жабдықталған. Ол арқылы робот емін еркін қозғалып, күрделі тапсырмаларды орындауға да қауқарлы. Естімеген елде көп деген осы шығар. Әзірге айтарымыз осы, қызықты бейнероликтеріңіз болса, біздің әлеуметтік желімен электронды мекенжайға жіберуді ұмытпаңыздар. Бағдарламаны әлемдегі дәрігерлерді қолдауға арналған суреттер топтамасымен аяқтаймыз. Келесі жүздескенше аман болайық.